жерде жетім жыласа, көкте періште күңіренеді деген сөз бар. Біздің елде 36 мыңнан астам жәудіркөз жетім бар екен. Әр бала өз отбасында өсу керек болса, елдегі саясатта осыны көздейді. Мұны терезеге телмірген әрбір тастанды баланы сайды. Әселдің де арманы осы. 18-ге келсе де ата-ана махаббатына зәру. Тастап кеткен анасы қызын көрсе, бәлкім өкінетін болар. Әсел ата-ана тапса, оларды ешқашан өкіндірмейтін біледі. Қараңыз, бәлкім Әсел сіз аңсаған қыз болар. Әселдің кішкентайынан ермегі сурет салу, ермегі ғана емес, ата-анасы өскен баланың сырласы да, мұңдасы да осы сурет. Люблю рисовать, потом люблю плести, там, ну, что-нибудь делать, что мне будет интересно делать. Ну, что меня заинтересует, то и буду я делать. Қол қосырып отыра алмайтын Әсел бейнелеуге ғана емес. Қолөнер бұйымдарын жасауға да бейім. Моншақ пен жіптен өрілген мына дүниелердің барлығы Әселдің қолынан шыққан. Еңбек пен төзімді ғажет ететін жұмыстар. Бұған Әселдің бойы үйренген. Осылай өзі жеке отырып тоқығанды жақсы көреді бұл бала. Мінезі тұйықтау кішкене. Сондықтан жеке отырып өз ақырын ғана өлшемісін істейереді. Да, Селе? Сүйрет салғысы емесе тұрқиды. Тұрқысы емесе сүйрет салады, да? Мінезі тұйықтау болғанмен Әселдің жүзі жадырап тұр. Ақ көңіл әрі мейірімді. Мен тобымда 12 бала бар. Осы топтың ішінде бәр балаларды бәрі бірдей маған, но соның ішінде өзі жеке жақсы көретін осы Әсел. Әселдің қолынан келмейтін нәрсе жоқ. Адамды тартып тұрады өзіне. Және де көмектескісі кеп, әрбір мерекеде өзін жақсы көретін апайларына сыйлық жасайды. Маған мен осы жаңа жылда нені тоқып берді. Осындай мен бисерден әуі қол өнерінен неден жасап, бүйім жасап берді. Өте еңбек қор, өз-өзін жақсы қарайды, өз-өзін жақсы бағалау білетін бала өзі. Әсел әнді айтады, биде билейді, сайыстарды жіберген емес. Өнерге бейім бойжеткеннің мақсаты балаларға сурет салу үйрету. Бірақ дәл қазіргі қалауы басқа, мұны ол ес білгелі аңсап келеді. Мечта найти родителей. Вот какая моя мечта. Қазір Әсел бойжетті. Анасы 94-ші жылдың тастай суық қарашасында дүниеге келіп, перзентханада тастап кеткен. Ақыл есінің аздап кемдігі үшін. Бірақ бағына орай қазір Әселдің денсаулығында еш мін жоқ. Жасы 18-ге келсе де Әсел ата-ана махаббатына бөленгісі келеді. Олардың өзін тастап кеткен тас жүрек анасында емес, мейірімді жандар болғанын қалайды. Хорошие, добрые, чтоб родители в трудную минуту своего ребенка любили, ласкали, говорили ласковые слова ему, ну, поддерживали его, что они рядом, что они никуда не уйдут. Адамды өзі тартып тұрады. Енді жақсы жанымаға түсе ол бала, өте ол баламен не қиналмайды да, және де көмектесіп жан жағынан бауырларын, ата-аналарын, ата-анасын сыйлап, сыйлы бала болатын болуына мен сенімдімін. Қолын алған мұна бұйым бақыт білезігі деп аталады. Мұны кім үшін тоқып жатқанын да біледі. Ну, если у меня в первую очередь маме, если она появится, ей этот браслет. Отбасы ата-ананың қадырын Әсел өзгелерден жақсы білет. Бауырына басар жан табылып, мейірім сыйласа, ол да аянып қалмақ емес. Өйткені бұл бақытты Әсел 18 жыл күтті. Буду всегда обращать на них внимание, говорить им что-то.
поддерживать их тоже, как другие меня поддерживают. Так и я буду поддерживать с ними. Трудные минуты я буду поддерживать, если моя помощь нужна будет. Медициналық әлеуметтік орталықта әселге көңіл де, мейірім де жеткілікті. Бірақ ол атана алақанның жылуына жетпес анық. Түлікі әрі бас келіп отыр, дүрсен. Алтау күтті. Сүйінші, жақында Шучидегі бөбіктер үйі көлікке ие болды. Балалар үйінің тілегін орындаған Аллюр автокомпаниясы. Ал бөбектер үйінің ұжымы қуанышты жаңалықты естігенде жүректері жарылардай болды. Міне бұл жалғанда қайырымды жандардың барына тағы да көзіміз жетті. Балалар үйінің қуанышын бізбен бірге бөлісіңіздер. Да, зимний, все сезонка, вон там, ага, зимняя, хорошая резина. Зимняя резина, зимняя. Вон домашняя, малолитражка. Здесь у нас полноразмерное запасное колесо, во. Там крат, это у нас идет. Слушай, а баллоны ключов, да? Нет. Бензину мало кушают. Конечно. Само то. И любой Капезовтың аңсағаны да осы еді. Жүргізушінің ғана емес, бұл бүкіл ұжымның арманы болатын. Қуанғандары сондай, амандасуды да естерінен шығарып алғандай. Я всегда мечтала о маленькой, комфортабельной, куда. Здравствуйте. Это наша была давнишняя мечта и нерешенная проблема, которую мы хотели бы. Вот, неожиданно. Күтпеген еді, бірақ сенді сарқылмаған осы сенім арманды шынайылыққа айналдырды. Это документы, полный пакет документов, сертификат. Вот этот паспорт транспортного средства, акты приема и передачи для оформления в ГАИ. Все документы здесь, просто пойдете в ГАИ, отдадите и получите номера. Весь спасибо большое. Мы очень благодарны, рады. Мы очень рады. Мынау Бейнеқордан алынған кадрлар. 12 жыл бұрынғы Жигули көлігі соңғы кезде сыр беріп, жүргізушінің жүйкесін әбден тоздырған еді. Мына қалаңызда жүреміз, көкшіде барып келуге жетеді. Мына балаларды қазір мысалы бастаналарға басқа машина жалдап отыр. Міне мына жерден бәрі менің бәрінен май айдайды, бірақ мен көрсетпеймін бәріне ақын. Бұл енді өткен шақ, ал қазір жүргізушінің жүзі жадыраңқы, дереу көлікті тізгіндеуге асықты. Бісміллә. Большой рахмет. Пенсияға дейін бұл жетеді енді. 7 жыл ескі Жигулиден кейін жүргізушіге шетелдік көлікті тізгіндеу оңайға соқпады. Можно это пригласить? За одним что-то вниз давить? Или... Все, нашел. Задний. Да. После Жигулей. Жаңа машина. Рахмат, оңдық машина. Не само то. Самый то дейтін жөні бар, өйткені бұл біздің жолдарға әрі ауа райына бейімделген отандық көлік. Теплый. Очень теплый. Вот. Видите, именно адаптация, то, что у нас климат все-таки очень суровый. Ну. Поэтому автомобиль вот очень теплый. Хорошо, для наших условий. Конечно. Без условий. Заводится зимой тоже. Без проблем. Ну, у нас бокс теплый. Аллюр автокомпаниясы балалар мекемесіне қолдау көрсетіп, бүгін Щучинск балалар үйіне Қазақстанда жасалған ЗАЗ Чанс автомобиль тапсырады. Және осы автомобильдің Щучинск балалар үйіне өте керек болады. Керек болғанда қандай, жақсы жаңалық жылдам тарап, тіпті жүргізуші кірпік қақпай шығыпты. Мен өзім қада естігенде, мен өзім ұйықтай алмадым, қада айтқаны бастық, машина келе жатыр деп. Как будто өзіңді мен лично мағына келе жатыр машина, вот так күттім мен. Қазір мен больницаға мұнда апару керек балаларды. Даже элементарный кокшты оқы, қорқасын ана машина. Жолда қалып қойса, мен өзім үшін қорықпаймын, мына балалар үшін. Ауыр, кем балалар бар, операцияға барамыз. Енді қазір спокойно, еще қазір нөмір алып, іштей поехали.
Бұған дейін балалар талай рет далада қала жаздаған еді. Міне, бөбектер де бір қуаныштың болғанын сезіп жүргендей көңілді. Енді ем алу үшін Астанаға су жаңа көлікпен құстай ұшатын болды. Демеушілер бөбектер үйіне кіріп, әрбір баланың тағдырына үңілді. Мұндағы ауыр дертке шалдыққан сәбилердің тауқыметін көзбен көрді. Гости пришли. Вот он, Димочка наш. Дима, да, Афанасенька Дима наш. Жүрек ақауымен дүние келген Диманың өміріне қазір еш қауіп төніп тұрған жоқ. Мұндағылардың күтімі мен махаббатының арқасында жүрегіне ота жасалмайтын болды. Бірақ жақында тағы да Астанаға жол тартуы тиіс. Димочка, давай покажем. Правая ручка, вот у него нету первого пальца и косорукость. Вот я его бы хотела к травматологам в реабилитационный центр Астаны хотела бы свозить и положить его туда на реабилитацию. Вот. Да, будет путевка, но новой машине мы, конечно, съездим, да, Дима? Съездим. Два ребенка Дауна, вот один Жаник у нас с синдромом Дауна. Кибадат Ислам, я про него рассказывала в прошлый раз. Он с врожденной спинальной амиотрофией. Мальчик очень такой поступил к нам, тяжелый. Он не мог ни голову не держать, ни переворачиваться. Сейчас вот видите, какие успехи у нас. Жетістіктер жоқ емес, бірақ мұнда Астанадағы білікті мамандардың көмегіне зәру бөбектер де бар. Сондықтан елордаға жеткізетін көлік ауадай қажет еді. Көлік жүргізушіміз, шоферіміз қанша қуанып отыр, коллективіміз қуанып отыр, дәрігерлеріміз қуанып отыр. Енді бір екі жеттен кейін ана баланы Астанаға апарамыз. Былтыр апарып операция жасаған баламыз бар да. Соны қайтадан алтадан кейін қайтадан көрсету керек, тағы бір баламыз бар, онда көрсету керек. Бірде сендік, бірде сенбедік, бірақ енді қанша уақыт өткеннен кейін бүгін міне қуанышты болып отырмыз. Сіздер көлік әкеп бердіңіздер, жаңа су, жаңа көлік. Ал қуанышты жағдай тек бұл ғана емес. Бізде бір инвалид баланы Қазақстанның азаматтары алып отыр. Оның мүмкін мен осы 7-ші жыл істеймін, ондай болған емес еді. Сондықтан енді халықтың қазір көзқара сөз көріп айтады ғой, қазақ жетім мен жесірін жылатпаған деп, соған біз сенеміз. Қайырымдылық жасау адамдық ар алдындағы әр пенденің міндеті. Осылай деп санайтын бағдарламаның шығармашылық тобы науқас сәбилерге көмек қолын жинауды тоқтатпайды. Мир не без добрых людей. Мы благодарим наших спонсоров, что они откликнулись на нашу просьбу. Я думаю, что наша копилка будет пополняться. Впереди очень много планов. У нас большой список деток, большой список учреждений детских, кому нужна срочная помощь. Я думаю, что мы сможем помочь им всем вместе. Осымен хабарымыз тәмәм. Қайырымды болайық. Сізбен біз бірге болғанда қоғам мәселесін шешуге қауқарымыз жетеді. Ал біз қоғамнан бөлек өмір сүре алмаймыз. Сондықтан біз біргеміз.